Демалыс күндері төтеншеліктер мұздың үстінде қараусы жүрген жас жеткіншектерді құтқару станциясына жеткізді. Мамандар орталық жағалауда патрульдеу барысында оқушыларды байқаған. Ертіс өзеніне 2008, 2009, 2010 және 2011 жылғы балалар серуенге шыққан. Мұндай жерде кәмелетке толмаған балалардың емін еркін жүруі қауіпті. Күн жылынуына байланысты мұздың үстіндегі қар күрт ери бастады. Жеткіншектер бірден құтқару станциясына жеткізіліп, олармен профилактикалық әңгіме жүргізілді. Павлодар қаласында жалпы белгіленбеген орындарда Ертіс өзенінің жағасында кәмелетке толмағандардың табылуы жиілеп кеткен фактілердің бірі болып табылады. Осы аталған факт бойынша Павлодар қаласы полиция басқармасының солтүстік полиция бөліміне кәмелетке толмаған балалар жеткізілген болатын. Яғни ол бойынша ата-аналармен және кәмелетке толмағанмен әңгімелесу жүргізілді. Екінші рет бұндай жағдайдың қайталанбауына байланысты. Және де барлық Павлодар қаласы тұрғындары кәмелетке толмағандардың ата-аналарын ескертемін. Балалардың бос уақытын қадағалауын және де олардың бос уақытта тыйым салынған орындарда табылмауын және де қаңғыбастылыққа салынбауына алдын алуларын сұраймын. Ертіс өзеніндегі мұздың қалыңдығы 50 сантиметр. Мұндай су айдындары әртүрлі салмаққа төтеп бере алмайды, дейді құтқарушылар. Сондықтан мұз үстіндегі қарапайым қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауы маңызды. Құрметті Павлодар қаласының тұрғындары мен қонақтары, Павлодар қаласының төтенше жағдайлар басқармасы қазіргі кезде мұз үстіне шығып қалуды сұрайды. Себебі мұздың қалыңдығы әр күн сайын күшейіп, сіздердің өмірлеріңізге қауіп төндіреді. Бізде күнделікті Павлодар қаласының аймағында рейдтік шаралар өткізеді. Сол рейдтік шаралардың уақытында адамдармен мұздың үстіндегі қауіпсіздік ережелері түсіндіріліп, мұзға шықпауды сұраймыз. 2021 жылдың наурыз айында су айдынынан бір адам құтқарылды. Ал өткен жылдың қараша айында бір адам мұздың астына түсіп кетіп, алған жарақаттарынан көз жұмды. Оқыс оқиғалардың көбі сақтық шараларына салғырт қарағаннан болған. Бүгінде төтеншеліктер мұз үстіндегі рейдтік жұмыстарды аудан аймақтарда да жүргізіп жатыр. Мөлдір Сағидолла, Айбек Азиз, Ертіс ақпарат.